Шығыс Қазақстан облысы Алтай ауданында ересектердің қарауынсыз қалған 7 жастағы бала суға батып кетті. 2014 жылы туған жеткіншек рұқсат етілмеген жерде суға түскен. Құтқарушылар баланың мәйітін тек бір тәуліктен кейін 3 метрге жуық тереңдіктен тапты. Алатырауда 12 отбасы баспанасыз қалды. Тілсіз жау салдарынан 12 пәтерлі барак үлгісіндегі бір қабатты тұрғын үй толық өртеніп кеткен. Іргесі 72 жылы салынған ескі там тұруға жарамсыз болып қалған. Оқиға орнында ас деген 1983 жылғы әйел ауруханаға жеткізілген. Құтқарушылар бас аяғы 22 адамды қауіпсіз жерге шығарды. Оның ішінде 9 бала. Өрттің шығу себебі анықталу үстінде. Петропавлда жедел жәрдем көлігі ағашқа соғылып, жүргізушісі жарақат алды. Оқыс оқиға таңғы сағат 4:30 шамасында болған. Жол көлік оқиғасынан кейін арнайы көлік отқа оранған. Газ маркалы жедел жәрдем көлігін 1966 жылы туған ер адам басқарған. Медициналық куәландыру ер адамның спирттік ішімдік ішпегенін, яғни сау болғанын көрсеткен. Қазір аталған азамат облыста көп бейінді ауруханада жатыр. Шығыс Қазақстан облысы Көкпекті ауданы Марина Горка ауылдық округінде бір тәулікке жалғасқан орман өрті арыққа көне бастады. Бұл туралы өңірдің төтенше жағдай департаменті мамандары хабарлап отыр. Тілсіз жау салдарынан 40 гектар дала өрті тіркелсе, орман өртінің көлемі әлі анықталу үстінде. Ал қажетті техника мен құтқарушылар өрт толық ауыздықталғанша осында болады, дейді департамент өкілдері.